Оқушылар 4-ші сыныптың оқулығында 17-ші бетте өз ойының сценарий деген тақырыпта сен білесің бе деген жобалық жұмысын жасайтын боламыз. Ойынның шарты бойынша кейіпкер сұрақ қояды, ал қолданушы жауапты енгізгенде ол программада құрылған тізімге орналасу керек. Ол үшін алдымен тізім жасап аламыз. Тізім жасау. Тізім. Жақсы. Мінекей бос тізім пайда болды. Бізге спрайт керегі жоқ. Өзімізге қажетті спрайтты аламыз. Болмаса осы скретчтегі бар спрайтты алуға болады. Мына спрайтымыздың өлшемі өте үлкен болғандықтан сәл кішірейтеміз. 60-қа қойдым, мінекей кішірейді. Енді біздің жұмысымызға қажетті фондарды аламын. Абай музейінің, Астана, Менің отаным, Тәуелсіздік монументінің фонын аламын. Қазір осы фондардың барлығын пайдаланатын боламыз. Ойынның шарты бойынша скрипт құрамыз. Ол үшін баланың үстінен басамын. Яғни скриптті фонға құрып қоймаңыздар. Спрайтқа құрамыз. Ары қарай кеттік. Басылғанда фонды таңдаймыз. Аясын Тәуелсіздік монументі емес, бізге керек мына жерден Менің отаным. Сұрақ қояды. Сенің есімің кім деген орнына біздің астанамыз қалай аталады? Біздің астанамыз қалай аталады? Келесі. Келбет блогынан 2 секунд бойы сәлем деп айту дегенді аламыз да, сәлемнің орнына сенсорлар блогындағы жауапты қоямыз. Және сәлемде деген орнына біздің астанамыз қалай аталады? Астана. Аталады. Астана дейді. Ары қарай. Айнымалылар блогына барамыз. Яғни тізімге қосуды аламыз. Мына жерге тағы да жауапты қосамыз. Кішкене күтеміз. Ол үшін күтуді қоямыз. Басқару блогынан 1 секунд емес, бізге 0,5 секунд күтуге болады. Енді фонды тағы да ауыстырамыз келесіге. Аясын ауыстыру. Аясын Нұр Сұлтан қаласы деп. Аясын. Енді сұрақ біздің астанамыз қалай аталады дегенде Астана деп жауап берді ғой. Сол кезде фон Астана қаласына ауысып кету керек. Содан кейін басқару блогынан 1 секунд күту. Ары қарай, енді мына жердегі сұрақ қою екінші қалаға осы бөлікті көшіріп аламын да. Қайтадан қоямын. Тек қана осы жерден мына сұрақты ауыстырамын. Тәуелсіздік монументі қай қалада орналасқан деп. Тәуелсіздік монументі қай қалада орналасқан? Қай қалада орналасқан? Тағы да осылай 2 секунд бойы жауапты айтады. Ал мына жерге
тәуелсіздік монументі Алматы қаласында деп жауап береді. Алматы қаласында деп жауап береді. Толық жауап берсін. Қаласында. Жауап бергеннен кейін 0,5 секунд тағы осылай күтеді. И жауап Алматы қаласында деген кезде біздің фонымыз Алматы қаласына ауысып кетті. Тәуелсіздік монументіне ауысып кету керек. Келесі мына бөлікті тағы да көшіріп аламын да жалғастырамын. Байқасаңыздар, бір сұрақ қоюға команда құрып алып, соны көшіріп ала беруге болады. Сұрақты ғана ауыстыра қоямын мына жерден. Абай музейі қай қалада орналасқан? Абай музейі қай қалада орналасқан? Абай музейі жауапты өзгертемін. Семей қаласында орналасқан. Мына жерге фонға Абай музейінің фонын әкеп қоямын. Енді бір секунд күтудің қажеті жоқ. Міне, скрипт құрып алдық. Мынандай ұзын скрипт пайда болды. Бұл жерде бір команданы үш рет қайталап қоюға болады. Нәтижесін көрейік. Яғни тізімде пайда болу керек біздің жауаптарымыз. Біздің астанамыз қалай аталады? Бос орынға жауап береміз. Астана жазамыз. Біздің жауабымыз дұрыс жауабын шығарады, Астана деп. Тізімге шықты. Тәуелсіздік монументі қай қалада орналасқан? Алматы. Жауап береміз. Біздің жауабымызды оқиды, дұрыс жауапты айтады. Алматы қаласында. Тізімге шықты. Абай музейі қай қалада орналасқан? Байқасаңыздар, фонына дейін ауысып кетіп отыр. Семей. Жауап береміз. Семей деп біздің жауабымызды дұрыс жауапты айтады, және фон өзгереді. Мінекей біздің жасаған жұмысымыз. Балалар, осыны өздеріңіз қайталап жасап көріңіздер.